КазахЭкспорт акционерлік қоғамы – экспорттық кредиттік агенттің функцияларын жүзеге асыратын ұлттық экспорттық сақтандыру компаниясы. Компанияның миссиясы – Қазақстанның шикізаттық емес экспортын қолдау және ілгерілету. КазахЭкспорт акционері – Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингі, сегіз еншілес ұйым қамтитын даму институты. Корпоративтік басқаруды дамытудың жоғарғы стандарттарын құра отырып, Бәйтерек холдингі Қазақстанның тұрақты экономикалық дамуына және компаниялар тобына ESG стандарттарын енгізуге жәрдемдеседі. КазахЭкспорт қызметінің негізгі стратегиялық бағдарлары: елдің тұрақты дамуы, экономикалық және экологиялық көрсеткіштерді жақсарту үшін табиғатты ұтымды пайдалану ESG тәртібін ілгерілету, адами ресурстарды дамыту. Қызметкерлердің денсаулығы мен әл-ауқаты КазахЭкспорт тұрақты дамуының негізгі ресурсы болып табылады. Компанияда салауатты өмір салтын жан-жақты дамыту және қолдау үшін жағдайлар жасалған. Қалдықтарды бөліп жинау, мұқтаж жандарға киім жинау, жыл сайынғы «Мектепке жол» акциясы, дәстүрлі қайырымдылық жәрмеңкесі, донор күні, экологиялық сенбіліктер. Компаниялар тобының, қызметкерлердің, клиенттердің күш жігерінің синергиясы маңызды қоғамдық міндеттерді шешуге, қоршаған ортаны жақсартуға және қазақстандықтардың әл-ауқатын арттыруға елеулі үлес қосуға мүмкіндік беретініне сенімдіміз.